індет есіктен сығалап тұр. Айтпағым, көршілес Ресейде де маймыл шешегін жұқтыру жағдайлары расталды. Қазір науқастар ауруханаға жатқызылып, онымен байланыста болған адамдардың барлығы оқшауланған. Бұған дейін Африкадан тараған кеселдің Таиландқа жеткені айтылды. Індет осы елдің астанасы Бангоктың 66 жастағы тұрғынынан анықталған. Бүгінде жұқпалы дерт Африкадан көшіп, Еуропаның біраз елінде тарап үлгерді. Бұл неғылған вирус, ол қалай жұғады? Маймыл шешегі коронавирустан да қауіпті ме? Шырақ Байназар бар білген айтады. Аурудың ошағы Конго Демократиялық Республикасында пайда болған. Осылайша вирус Африканың басқа елдеріне де тарады. Ең көп зардап шеккендер Нигерия, Конго және Гана мемлекеттерінде. Жалпы статистикаға тек тіркелген және расталған жағдайлар ғана енді. Індет Африкадан өзге мемлекеттерге де тарады. Шілде айының соңында дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы 116 елде маймыл шешегі ауруын тіркеген. АқШ-та 1,5 мыңға жуық жағдай анықталды. Ал Қытай мен Испанияда 300-ден астам адам вирустың құрбаны болды. Инфекционист мамандар аурудың алдын алу бойынша ауқымды шараларды қолданбаса, індет әлем елдеріне кеңінен тарап, салдары қиын болады деп дабыл қағуда. What is recommended under international health regulations, which is that there's no need to close borders when we are in disease outbreaks. Diseases don't recognize borders. People will continue to cross a border, whether it is a legal crossing or an illegal crossing. It doesn't stop a disease from spreading. Дегенмен дүниежүзілік ұйым жаппай вакцинациялаудың қажеті жоқ. Тек қауіп тобындағылар ғана вакцинациялануы тиіс деп есептейді. Ал Еуропалық одақ қосымша қауіпсіздік шараларын қолданбайтындарын мәлімдеді. Айта кететін жайт, көршілес Ресейде де вирусты жұқтыру жағдайлары расталған. Науқастар оқшалануға алынды. Шырақ Байназар, Данияр Киікбай, Атамекен Бизнес.